Сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен колбаски дайындайтын боламыз. Қазіргі таңдағы хит болып жатқан оригинал рецептпен бөлісетін боламын. Дәмі енді өте керемет болып шығады, әсіресе столдың реңін де ашады. Қонақтарыңызға да 100% ұнайтынына сенімдімін. Өйткені дәмі ерекше болып шығады. Міндетті түрде видеоның соңына дейін менімен бірге болыңыздар. Ыдысымызда фарш. Енді майдалап туралған пиязымызды саламыз. Бұл жерде 2 пияз туралған, соның жартысын салдым. Чеснок саламыз. Және де дәмдеуіштерді қосып шығамыз. Болгар бұрышы. Болгар бұрышын міндетті түрде қосыңыздар, дәмі өте ерекше дәм береді. Енді туралған укропымызды қосамыз. Қызыл перец қостым. Мен көз мөлшерімен алып жатырмын. Грамдарын описанияға жазып кетемін. Дәл сол бойынша жасасаңыздар тура шығады. Хумели-сумели деген приправа. Бұда барлық приправаның дәмдері бар. Сол себепті құрамын өзгертпей осыларды қоссаңыздар, сіздердің колбаскелеріңіз дәмді болып шығады. Зіре қостым. Енді паприка қосамыз. Және де сиыр етіне арналған дәмдеуішімізді қосамыз. Кішкене су құйып жібереміз. Біздің массамыз құрғақ болып қалмау үшін, және де пістемай құямыз. Енді бәрін жақсылап бір келкі болғанша араластырып аламыз. Ыдысымызда куриный фарш. Оған тура жаңағыдай қайталаймыз. Пиязымызды салдым. Қалған пиязымызды, чесногымызды саламыз, укропымызды саламыз. Және де болгар бұрышын саламыз. Тұз салуды ұмытып кетпеңіздер. Бұл жерде тауық етіне арналған приправамызды қосамыз. Сиыр етіне қосылған приправамызды қоспаймыз. Ол сиыр етіне арналғандықтан, сондықтан бұлда тауықтың етіне арналған қолданамыз. Қалғандарын бәрін құрамын өзгертпей қосып шығамыз. Бұнда тағы да зерені қоспаймыз. Бұған да тоже май, суды құямыз. Бәрін бір келкі болғанша араластырып аламыз. Бұл менде қойдың ішектері. Мясорубканың көмегімен ішектерімізге салып шығамыз. Егер де мясорубка жоқ болса, сіздерде воронканың аузы кішкентай болып келеді. Сол себепті ұш жағын кесіп тастап, сол бойынша салсаңыздар да болады. Шетін кәдімгі жіппен байладым. Егер де бөлек-бөлек кішкентай колбаски жасайтын болсаңыздар, осылай видеодағыдай етіп ортасынан өзіңізге көз мөлшерімен өлшеп, осылай жіппен байлап пісіріп аламыз. Колбаскелеріміз пісірмей жатып, зубочистканың көмегімен тесіп аламыз. Біздің шегіміз жарылып кетпеу үшін. Кішкене ауыр қалып кетсе де, дәл сол жерлерін тесіп, ауасын шығарып тастаймыз. Мантоварка деп пісіріп аламыз. Куриный колбаскеміз жарты сағатта піседі, ал говяжий ол 45 минутта пісетін болады. Біздің колбаскелеріміз пісті. Енді табада қорып алатын боламыз. Екі шетін қызартып.
Колбаскелерімізді әдемілеп кесіп, әдемілеп жайғастыратын боламыз. Міне достар, біздің колбаскелеріміз дайын болды. Дәмі өте керемет шығады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін. Сіздерге де ұнайтынына сенімдімін. Видеом сіздерге ұнаған болса, каналыма жазылып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Алда тағы да жақсы рецепттермен бөлісетін боламын. Сіздермен болған Әйгерім.